Microsoft компаниясының негізін қалаушы Билл Гейтс, салдары коронавирус пандемиясынан да қауіпті болатын экологиялық апат болады деп болжайды. Ол алдағы 10 жылдықта әлемді жаһандық экологиялық дағдарыстың шайқайтынын атап өтті. Кәсіпкер апаттың алдын алу үшін көмірдегі шығындыларын түбегейлі азайтуды ұсынып отыр. Әйтпесе, қоршаған ортаның нашарлауы, адамдардың қайтыс болуы және экономикалық проблемалар пандемия кезіндегіге қарағанда әлдеқайда көп болады. Егер климаттың ластануын қазірден бастап тоқтатпасақ, ертеңгі күні үйден шығуға қорқатын деңгейге жетеміз. Өткен аптадағы мәліметтер бойынша бүкіл әлемде COVID-19-дан 600 мыңнан астам адам қайтыс болды. Жыл сайын бұл 100 мың адамға шаққанда 14 өлім көрсеткіші. Осы қарқынмен жалғаса берсе, ғасырдың аяғына дейін бұл көрсеткіш 100 мың адамға шаққанда 73 өлімді құрауы мүмкін. Басқаша айтқанда, 2060 жылға қарай климаттың өзгеруі COVID-19 сияқты қауіпті болады. Ал 2100 жылға қарай ол 5 есеге қауіпті болуы мүмкін. Билл Гейтс коронавирустың келетінін осыдан 5 жыл бұрын айтқан. 2015 жылы Билл Гейтс TED Talk жобасында Эбола туралы лекция оқыған болатын. Ол баяндамасында Эболаға қарағанда әлдеқайда қауіпті, көп адамның өмірін жалмайтын жаңа індет келеді деп тұжырымды айтып кеткен еді. Егер жақын бір 10 жылдықта 10 миллионнан астам адамның өмірін құртуға қабілетті бір нәрсе пайда болса, ол соғыс емес, аса қауіпті вирус болады. Зымыран емес, микробтар өмірімізді жалмайды деді. Сол кездің өзінде қоғам қайраткері адамзаттың 2020 жылы тап болатын негізгі проблемаларын сипаттап берді. Біріншіден, кедей елдерде мықты денсаулық сақтау жүйесін құру қажет, өйткені олар індеттен басқаларға қарағанда көп зардап шегеді. Сондай-ақ, күш-жігері әскери күштермен біріктірілген, қауіп-қатерге тез жауап бере алатын медициналық қызметтердің резервін жасақтауды қолға алу керек. Осал жерлерді анықтау үшін бактериологиялық жаттығулар жүргізу керек. Сонымен қатар, вакцинация және диагностика саласында жетілдірген зерттеулерді жасағанымыз абзал. Сөз соңында аты әлемге танымал миллиардер халықты босқа дүрліктірмей әрекет етуге шақырды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.